Мен Рахима Серікбай. Атам Маралбек Серікбайұлының денсаулығына байланысты сіздерге арызды мен оқып беремін. Мен Маралбек ұлы Серікбаймын. Қазақстан Республикасының азаматы. Бұл арызды жазу себебім мен екі адамды іздеп жүрмін. Олардың біріншісі Нұрбақыт Жұманқадыр. 1987 жылы 7 маусымда дүниеге келген Қытай азаматы. Оның Қытайдағы мекен жайы Іле Қазақ автономия облысы Текес уезі Құмтүбек ауылы Шыңжаң. Нұрбақыт Жұмақадыр менің немере інім. Ол менің әкемнің інісінің ұлы. Нұрбақыт менің кіші әкемнің жалғыз ұлы. Оны 2017 жылы Қытай билігі жазықсыз 7 жылға соттап жіберді. Оның ұсталуына оның жергілікті имамдарды қонақ ретінде шақыруы деген себеп болған. Бірақ ол шақыру тек қана қазақтың салт-дәстүріне байланысты болған. Ол ешқандай қылмыс жасаған жоқ. Екінші адам Елемес Серікбай, Шыңжаң Іле Қазақ автономия облысы Текес уезі Құмтүбе ауылындағы жергілікті мешіттің имамы. Елемес Серікбайдың үш қызы бар. Олар қазір асыраушысыз қалды. Және олар қайда екендігі туралы ешқандай ақпарат жоқ. Әйелі бір қарт адамға үйленіп кетуге мәжбүр болған, бірақ ол қыздарынан ажырап қалған. Сонымен Елемес Серікбай 20 жылға сотталып кетті. Еш жазықсыз. Сондай-ақ Елемес Серікбай ислам дінін оқытатын оқу мекен жайының бірінде Қытай үкіметінің рұқсатымен оқытылған және оған жергілікті мешітте қызмет етуге мақұлдығы берілген. Ол ешқандай заңды бұзған жоқ, өйткені оның Қытай мұсылман институтын бітіргені туралы куәлігі бар. Қытай билігі менің ауылдастарымның және олардың отбасыларының және менің немере інімнің бостандығымен бірге еш кедергісіз қозғалып жүру, адам құқықтарының негізгі құқықтарын аяусыз таптап, өте қатты түрде бұзып отыр. Мен Маралбек Серікбай, сіздерден Нұрбақыт Жұмақадырұлы мен Елемес Серікбайұлын Қытайдың жазықсыз түрмеге жабылған жандар екенін ескеріп, және де ешқандай сот тергеулерінсіз, және сот шешімінсіз қамалып отырғандарына байланысты оларды босатуға көмектесулеріңізді сұраймын. Мен олардың негізгі адам құқықтарын қалпына келтіруді талап етемін, және олар Қытай билігі тарапынан босатылып, отбасыларына қайта қосылуға мүмкіндік беруін талап етемін. Және де осы жоғарыда екі аталған адамдар Нұрбақыт Жұмақадырұлы мен Елемес Серікбайұлы туралы мәліметтерді тезірек Қытайдың үкіметінен талап етіп, біліп берулеріңізді өтініп сұраймын. Өтініш берушіні Маралбек Серікбай.